Ал Павлодарда сыбаға мемлекеттік бағдарламасы арқылы несие алған фермерлер алданып қалды. Еуропадан асыл тұқымды мал аламыз деп миллиондаған қаражаттарын мал жеткізіп беруші операторға аударған олар сан соғып қалғандарын айтады. Екі жылдан бері не малсыз, не ақшасыз қалған шаруалар арнамызға жүгінді. Баянауылдық Теміржан Қишев сыбаға бағдарламасына қатысып алданып қалғандардың бірі Германиядан 100 бас асыл тұқымды мал алдыру үшін 85 миллион теңге несие алған екен. Қомақты қаражатты бірден Қостанайдағы мал жеткізуші операторға аударған. Алайда 2 жыл өтті, не мал жоқ, не ақша жоқ. 1 жылдан кейін уже процентін төлеу керек еді былтыр. Ал енді былтыр енді мысалы 2021-де төленген жоқ. Міне биыл октябрьдің бірінде бізге де 20 миллион төлеңіз дейді. Уже мал келсе, онда біздің уже биыл төлеу болады. Onun nesi bolat? Uje bizge oja tölewimizge berine nesi oja töleyimiz go endi algandan keyin. Al endi biyil mal da jok, töl da jok, eştiñe jok. Endi 20 million almagan malga biz qala 20 million töleyimiz. Öñirimizde sıbagadan qağılgandar jalğız emes. Pavlodar oblysında 11 şarwa qojalyk däl osılay aldanıp qalıptı. Aqtoğaylyk fermer Talgat Düsenbayev 50 bas sıyır alu üşin 42 million teñge nesi algan eken. Küz kelet mal jok. Sosın küzdü aytat atritsatnyı pogoda bolup ketti. Malды көктемге қалдырамыз дейді. Көктемде келетін болдық. Көктем келет, мал тағы жоқ. Пандемия болады дейді. Содан мал осы күнге дейін жоқ. Ал мал жеткізуші оператордың өзі қиыншылыққа тап болыпты. Айтуынша, малды Германиядан сатып алу үшін тиісті қаражатты төлеп қойған. Алайда пандемия салдарынан бұл жұмыстар тоқтап қалса керек. Қазір Германиядағы ақшаны өндіріп алу үшін сотқа жүгініпті. 2021 году были вынуждены. 2021 жылы Германиядағы жеткізушіні сотқа бердік. Сотта біз жеңіп шығып, ол жақтағы бар бізге толық соманы қайтару керек деген шешім шығарды. Сол шешімі заңды күшіне енді. Біз қажетті құжаттардың бәрін неміс тіліне аударып, сол жақтағы қорғаушымызға жібердік. Қазір ақшаны өндіріп алу бойынша іс жүріп жатыр. Граждан сборов с поставщика в Германии. Өзге елге төленіп қойған қомақты қаржының қазірше болашағы бұлыңғыр. Шығынға батқан шаруалар не істерлерін білмейді ал. Жанасыл Серікбол, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.